Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 2064-ші есебін шығарайық. Бізде бұл жерде бетің теоремасын пайдаланып шығарамыз. Квадрат теңдеудің ең оңай тәсілі бетің теоремасын пайдалану. Ендеше жазайық формуламызды. Икс бір мен икс екінің қосындысы бізде минус пи шығу керек. Икс бір мен икс екінің көбейтіндісі ку шығу керек. Енді біз мына жерде жазамыз. Пи дегеніміз бізде x-тің алдындағы сан, яғни минус 5. Q дегеніміз бізде бос мүше, яғни 6. Ал енді жерде жазайық. x1 қосылған x2 тең болады. Пи бізде минус 5 және де формуланың минусмен плюс 5 болады. Екеуінің көбейтіндісі бізде Q. Q бізде 6 деп жазамыз. Міне осылай. Енді біз есептейтін болсақ, нешеге нешені қоссақ 5 шығады, және де сол 2 санның көбейтіндісі 6 шығатынын табамыз. x1-іміз бізде 2, x2-іміз бізде 3. 2 менен 3-ті қосатын болсақ 5 шығады, 2 менен 3-ті көбейтетін болсақ 6. Келесі екінші есеп. x-тің квадраты қосылған 4x қосылған 3 тең болады 0-ге. Пи бізде x-тің алдындағы сан 4, q бізде бос мүше 3. x1 мен x2-нің қосындысы бізде минус пи шығу керек. x1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде q болу керек. Ал енді жазамыз. x1 қосылған x2 тең минус пи бізде 4 болатында, екеуінің көбейтіндісі бізде q, яғни 3-ке тең. Енді бұл жерден біз 2 x1 мен x2-ні табатын болсақ, бізде x1-іміз минус 1 болады, x2-іміз бізде минус 3 болады. Өйткені минус 1-ге минус 3-ті қосатын болсақ, минус 4, минус 1 мен минус 3-ті көбейтетін болсақ, екеуде минус сандар өзара көбейтілген кезде плюс 3-ге тең бола алады. Келесі бізде 3-ші есеп. x-тің квадраты минус 16x қосылған 48 тең болады 0-ге. Бұл жерде пи бізде минус 16, q бізде 48. x1 мен x2-нің қосындысы бізде минус пи шығу керек. x1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде q болу керек. x1 қосылған x2 тең болады, пи бізде 10, минус 16, және де формуланың минусмен плюс 16 болады. x1 мен x2-нің көбейтіндісі q бізде 48. Енді бұл жерден біз табатын болсақ, x1-іміз 12-ге тең, x2-іміз бізде 4-ге тең. 12-ге 4-ті қосайық, 16 болады. 12 мен 4-ті көбейтсек 48 болады. Келесі бізде 4-ші есеп. x-тің квадраты минус 2x минус 3 тең болады 0-ге. Пи бізде минус 2, q бізде минус 3. x1 мен x2-нің қосындысы бізде минус пи болу керек. x1 мен x2-нің көбейтіндісі бізде q болу керек. x1 қосылған x2 тең болады. Пи бізде минус 2, және де формуланы минусмен плюс 2. x1 мен x2-нің көбейтіндісі q бізде минус 3. Енді бұл жерден біз табатын болсақ, x1-іміз 3-ге тең, x2-іміз минус 1-ге тең болады. 3-ке минус 1-ді қосатын болсақ 2 шығады, 3 пенен минус 1-ді көбейтетін болсақ минус 3 шығады. Келесі бізде 5-ші есеп. x квадрат қосылған 3x минус 4 тең болады 0-ге. Бұл жерде бізде пи бізде 3-ге тең, q бізде минус
4 7. 2 1 мен 2 2-нің қосындысы бізде пи болады. 2 1 мен 2 2-нің көбейтіндісі бізде q болады. Ал енді жазайық. 2 1 қосылған 2 2 тең болады. Пи бізде 3-ке тең. 2 1 көбейту 2 2 q бізде минус 4-ке тең. Енді бұл жерден біз табатын болсақ, 2 1-іміз 1-ге тең. 2 1-іміз минус 1-ге тең. 2 2-іміз 4-ке тең болады. Өйткені минус 1-ге 4-ті қоссақ 3 шығады. Минус 1 мен 4-ті көбейтсек минус 4 болады. Келесі бізде 6-шы есеп. X-тің квадраты қосылған 12 X қосылған 27 тең болады 0-ге. Доскамызды жоғары көтеріп алайық. Бұл жерде пи бізде 12, X-тің алдындағы сан Q бізде 27. X1 мен X2-ні қосатын болсақ 12 шығады. Яғни пи, 2 1 мен 2 2-нің көбейтіндісі q болады. Ал енді жазатын болсақ, x 1 қосылған 2 2, пи бізде 12, x 1 көбейту 2 2, q бізде 27. Бұл жерден біз x 1-ді табатын болсақ 9 деп табамыз, x 2-ні табатын болсақ біз 3 деп таба аламыз. 9-ға 3-ті қосамыз 12 болады, 9 пен 3-ті көбейтеміз 27 болады. Вот міне осылай. Егер есебіміз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.